Елдин турмусун кургак сөз менен эмес, накта иш менен көтөрүү керек. Мемлекет башчысы осыдан бирер күн мурун берген арнайы сухбатында заң үстөмдүгүн камтамасыз этүү коомдогу басты маселе деп. Сонун катар саясат менен экономикадагы монополияны жоюу керектигин айтты. Демек, бәсекелестик артат. Сухбатта биршама маселе козголду, ал энди онун ишке асырылуу барысын калай кадагалау керек. Осы сұрақтың жауабын білмекке студияға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Бекқали Торғаев мырзаны шақырған едік. Бекқали Нұрғалиұлы, қош келдіңіз студиямызға. Мына жерге тұрсаңыз, енді жаңа елдегі заң үстемдігін айтқан кезде біз құқықтық нигилизмді аттап кете алмаймыз. Иә. Оны президент те баса айтты. Онымен енді күресудің жолдары қандай? Күресің жолдары бұл ең біріншіден бұл негелезімді жоу үшін бәріміз осы біздің өзіміздің қоғамға ең бірінші керектің нәрсенің бірі бұл жаңа осы құқықтың сақталуы және әр азаматтың құқының өзінің сол қайда дәрежеде болмасын сақталып бұл өзін өзі өз мемлекетінде заңды мемлекетте заң сақталған мемлекетте тұратындығын сезіну керек. Ол үшін біз айтатын болсақ осы халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі атты жолдауында берген тапсырмасына байланысты президент әкімшілігінің қасындағы құқықтық жүйені реформалау тобы жұмыс істейді. Міне сол топтың ұсынысы бойынша парламентте заң жобасы екеуі қаралып, соған жылдың соңында мемлекет басшысы қол қойған болатын. Ол екі заңда бүгінгі күнге ең қажетті заңдардың бірі деп есептейміз. Осы нигилизмнің жолындағы халықтың құқықтығын қорғау мәселесіндегі ол сот және судья мәртебесі атты заң қаралған болатын, ол қол қойылды. Және де мынау құқық қорғау органдары, прокуратура мен соттың ортасындағы олардың жауапкершілік аражігін ашып, үш модельді буынды, үш буынды модельді енгізу болатын. Міне осы екі заң төңірегінде қарайтын болсақ, бұның өзі кәдімгідей жүйелі реформа деп айтуға болады. Өйткені осы жаңа ғана тергеу кезіндегі адамның құқығын таптамас үшін, міне сол ойы жерде ол негізі жаңағы біздің құқық қорғау органдары ол жаңа ғана қылмыстық істі ашып оған қатысты адамдарды дәлелдеу керек. Жаңа оған шығаратын дәлелдемелерді қарап отырып прокуратура оның жаңағы оған өзі заңдылығын анықтайтын болады. Сот міне осы барлық материалдар қарап өз шешімін шығарады. Міне сол кезде азаматтың құқығы қорғалатын болады. Ол жаңағы тергеу кезіндегі егер де оны жауапты болмаса осы іске қатысты бар деп шығаратын болса ол жаңа әділдігін прокуратура шығарады. Ол сол өзі қараған кезде ол сол жердегі жаңағы егер жауапкершілігі жоқ адам оған қатысы жоқ адам болса міне сол жерде ол жерден оны босатып жібереді. Сондықтан да бұл жерде осы халықтың құқығын қорғау саласынан бұл жаңағы заңдарымыздың қатаңдатылуы болып табылады. Енді жаңа ғана өзіңіз айтып өттіңіз қаралы қаңтарды тілге тиек етіп Алматыдағы зардап шеккен көп жаңағы кәсіпорындар Алмалы ауданында орналасқан. Енді өзіңіз Алмалы ауданымен етене жақын таныссыз. Енді осы тұрғыда ондағы бизнес өкілдерінің тез арада кәсібінен нәсіп табу үшін қандай тағы да қолдау қажет оларға? Не болмаса жалпы қазіргі есептеліп жатқан шығындар дұрыс үлестіріліп жатыр ма деген сұрақ. Түсіндім. Енді бұл жердегі жергілікті әкімшіліктің жаңағы қасындағы құрылған осы жұмыс тобы бар. Бұл жерде қарастырып, барлығын зардалып, зерделеп, бірге осы қоғаммен бірге оны қарастыруда. Егер де былайша нақты айтатын болсақ, осы қайғылы қаңтар кезіндегі сол жаңағы осы кәсіптерін зиян кегендердің 1527. Соны 20 ақпанға 720-сы соның жаңағы құжаттар қаралып, ол жаңағы оған жаңағы өз бағасын беріп, ол екі жақта оған мәмереге келіп, ол бітіп отыр. Енді оның жаңағы қаражатын алу мәселесі тұр. Егер жаңағы 1500 десек, 720-сы қарастырылған болса, осы ақпанның аяғына дейін тағы 400 қаралады деп жоспарлап отыр. Ал наурыздың 15-іне дейін түгел бәрі қаралып, қаражаттары әрқайсының жаңағы егер де сот арқылы болса, сот арқылы да қаралады. Ол өйткені егер де кеспейтін болса, жаңа азаматтар сотқа жүгінуіне болады. Өйткені өз дәлелдемесін келтіріп, жаңағы өзінің егер қойып отқан шығарған бағасын келіспесе, онда сол сот арқылы шешіледі. Ол жерде жаңағы соттың өздерінің экспертизасы шығады. Міне 15 наурызға дейін бұл түгел жабылу керек. Оны егер айтатын болсақ, сіз Алмалы деп кеттіңіз, ол жерде 390-нан астам осы кәсіп нысандары зардап шеккен болатын. Бүгінгі күнге оның көбісі өз жұмыстарын бастап та кетті.
O жақта біз түсінеміз, ол зардап кегенде оның сыртқа келбеті бар, оның жаңа сыртқа архитектуралық көрінісі бар, болмаса жаңа оның ішіндегі заттарынан басқа сыртына да залал келген. Міне сондықтан да бұрын жаңағы өткен жолы мемлекет басшысы айтып кеткен болатын, осы жаңағы қала кімін тағайындап жатқан кезде сөйлеп сауалдама берген кезде де айтты, бұл қолдан іс келетін азамат, сондықтан бұл Алматыны қалпына келтіріп қана қоймай, одан да ары қарай көркендіру мәселесіне білімі де жағдайы да мүмкіншілігі де жетеді деп айтып кеткен болатын. Сондықтан да бүгінгі күнге бұл мәселе нақты қаралуда. Ол жаңағы оның ақыр оны жаңағы сол қайттан құрылыс жұмыстарын жүргізетін болса, болмаса қайттан сыртқы келбетін келтіретін болса, бұл жаңа тұрғыдан қаралып, одан да көркем әсем қаламыз ары қарай өркендеп өсу керек. Рахмет, Бекхали Нурғалиұлы, уақытыңызды бөліп, бүгін студиямызға келіп, өз ойыңызбен бөліскеніңізге. Рахмет. Құрметті көрермен, бізде студияда болған Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Бекхали Торғаев мырза болатын.